Областта дәстүрлі әскери патриоттық тәрбие айлығы өтуде. Осыған орай жоғары сынып оқушылары арасында батыр айбынды ұрпақ атты көп сайыстан спартакиада ұйымдастырылды. Сайыс 4 кезеңнен тұрады. Қызылжар ауданының 26 мектебінен келген оқушылар спорттық додада өз күштерін дәлелдеуде. Арна тілшілері тарқатсын. Өңірде жастар арасында көп сайыстан спартакиада 2017 жылдан бері өткізіліп келеді. Мақсаты патриоттық рухты тәрбиелеп, саламатты өмір салтын қалыптастыру. Биыл қатысушылар бір ай бойы 4 кезең бойынша сынға түседі. Бүгін сайыстың 3-ші кезеңі өтуде. Бескөлдегі нөмір 3-ші орта мектепте 100-ден астам жас спортшы бақ сынап жатыр. Әр мектептен 4 оқушыдан қатысып жатыр. Негізі жыл сайын өтетін бұл іс-шарамыз жастарды әскери патриоттық баулу. Оның ішінде әскери тактикалық ұрыс түрлерін үйрету. Осы сайыстар болашақта үлкен жастарды әскерге тарту және де біздің әскери Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің қатарында үлкен өздерінің үлестерін қосады деген сенімдеміз. Сайысымыз енді 4 этаптан өтеді. Бірінші этапымыз өткен болатында, екінші этап өтті, міне бүгін 3-ші этап. Мұнда Қызылжар ауданының 26 мектебінен келген балалар күш сынауда. Арқан тартқандардың бірі Әли Аманбаев. Ол Қызылжар ауданы Парасат мектеп лицейінің 9-шы сынып оқушысы. Мен жасым 16-та, 9-шы сынып оқимын. Біз осы жарысқа дайындалып келдік. Алдыңғы екі жарыста екінші орын алғанбыз. Осы жарыста бірінші орын аламыз деп үміттенеміз. Сайыста қыздар да ұлдарға дес бермеді. Сабина Байқадамова Парасат мектеп лицейінің 10-шы сынып оқушысы. Мұндай сайыстарға жиі қатысып жүрген ол, бұл жолда жүлделі орыннан дәмелі. Қиын емес, бірақ та қиыншылықтар болды, мысалы, екінші этапта стрельбада. Бірақ та менің ойымша біз 3-ші, 2-ші немесе 1-ші орынды алуға ала аламыз менің ойымша. Мен 7-ші сыныптан НВП-ға қатысамын. Соңғы кезең бір аптадан кейін өтеді. Ал 7-ші мамыр күні салтанатты шеру өтіп, үздік 3 командаға кубоктармен ақшалай сыйлықтар табысталады. 1-ші орын алған команда спартакиаданың облыстық кезеңінде аудан намысын қорғайтын болады. Жансая Қайыпова, Әдели Кушекова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.